Баршаңызға сәлем, сіздермен мен Бағдәулет. Бүгінгі видеосабақта біздер нағыз ұлттық бірыңғай тестіде келген ағылшын тілі нұсқасын бірге талқылайтын боламыз. Бұл 8-ші нұсқаның 2-ші бөлімі. Демек, 1-ші бөлімін менің YouTube каналымнан табалатын боласыздар. Және сондай-ақ, бүгінгі видеосабақта қарастыратын біздің тақырыптар ол Proverbs, мақал-мәтелдер, 8 мақал-мәтелдің аудармасын және оның қолданысын, мағынасын түсінетін боламыз. Uncountable nouns, саналмайтын зат есімдердің қолданылу жағдайлары, және сондай 6 фразалық етістік пен mixed conditionals-тың жасалу жолы, және оны тесттің ішінде қалай табуға болады, соны қарастырамыз. Және бұл видео сабақта қарастырылатын сұрақтар жаңа сұрақтар болғандықтан, барынша мұқият назарларыңыз аударып, есте сақтап қалуға тырысыңыздар. Окей. Мені жаңадан көріп отырған көрермендерім болса таныса отыралық, менің есімім Әзімханов Бағдәулет, Зальцбург және Қазақ ұлттық университеттерінің түлегі болам, және сондай-ақ IELTS емтиханы дайындайым. Бірінші сұрақ. The phrasal verbs with the meaning to go with somebody. To go with somebody мағынасын беретін фразалық етістікті тап деп тұр. To go with somebody біреумен бірге бару. Бұл жерде барлық фразалық етістіктерге мен тоқталмаймын, себебі алдағы уақытта менде фразалық етістіктерге байланысты жаңа видео сабақтар шығатын болады. Phrasal Verb Challenge, сондықтан да менің видеоды осы YouTube каналыма жазылып, ондағы жаңадан шығатын видео сабақтарды жіберіп алмауға тырысыңыздар, иә? Бұл жерде to go with somebody деген мағынаны беруші фразалық етістік to come along. Мысалы, we are going to the cinema today. Are you willing to come along? Yeah? Сен бізбен бірге барғың келеді ме деп тұр. Do you want to come along деп айтуға болады, не болмаса. Yeah? Come along бірге бару деген мағынаны береді. Екіншісі, match the words a pound of. Енді бұл жерде сіздердің білулеріңіз қажет нәрсе, pound деген сөз бұл қандай да бір заттың мөлшер не болмаса, салмағы деп айтуға болады. Бір фунтта, қателеспесем, 400 граммдай бар. Яғни, 1 килограммын почти жартысы деп те айтуға болады. Демек, қандай нәрсені біздер килограммдай бөлшейміз? Қандай салмайтын зат есімдерді килограммдай бөлшейміз? Вот, осын табуымыз қажет. Себебі, a pound of, a piece of something, не болмаса, a cup of coffee деген секілді сөздер, бұл саналмайтын зат есімдерді саналатын зат есімге алмастыру мақсатында қолданылады. Я, оларды санау мақсатында. Мысалы, a cup of cream деп айталамыз. Cup дегеніміз бұл жерде шынаяқ, не болмаса, бір құты, крем. A bottle of water деп айтуға болады. Бір шөлмек су. A cup of honey, бір шынаяқ бал, не болмаса бір құты бал. Мінеке, мұнда meat деген сөз. Мына шөл бізде дұрыс болмайды екен. Meat деген сөз ет, яғни a pound of meat деп айталамыз. Бір фунт ет. Milk, a cup of milk, бір шынаяқ, не болмаса бір шыны сөт. Сондықтан бұл a pound of-қа келмейді. Coffee, a cup of coffee деп айталамыз. Енді cheese, ірімшікті біздер килограммен санаймыз. Сондықтан a pound of cheese деп айталамыз. Сонда бұл джинс қасы дұрыс екен. Yogurt бұл бізде a cup of yogurt деп айтуымыз қажет. Сондықтан бұл бізде дұрыс вариант болып табылмайды. Сонда meat және cheese дұрыс жауап болып табылады екен. Үшінші сұрақ. Match the idiom with the definitions to fly a kite. Енді, яғни, to fly a kite мағынасын идиома жалпы қалай айтуымызға болады деп тұр сіздерден. Kite дегеніміз бұл батпырауық, яғни батпырауық ұшыру. Жалпы бұл тікелей мағынасында қолданылмайды, жанама мағынасында қолданылады. Яғни, компания не болмаса жаңадан бір бизнес бастаған адамдар затты мысалы, сатпас бұрын алдымен тест жасайды, не болмаса оны бір сынап көреді. Яғни, сынап көру бұл to fly a kite деген мағынаны білдіреді. Себебі ол жақсы болады ма, әлде жаман болады ма? Мұны осыны білу мақсатында жасалынған іс-әрекетті біздер to fly a kite деп жеткізе аламыз. Яғни,
бұл бізде to do something, to test if other people are for or against something. Не болмаса, to say something, to test if other people are for or against something. Ви және Джейн сұқылары бізде дұрыс вариант болып табылады екен. Төртінші сұрақ, the right phrasal verbs. Дұрыс фразалық етістіктер. I have just petrol. Petrol бұл бізде жанармай. Демек, мен жанармайды толтырдым, не болмаса жанармайым таусылып қалды. Деп айтуымызға болады. Енді дәл осы мағынаны беретін фразалық етістіктер қайсы? Соған тоқталып өтейін. Fill up деген бар. Fill up with, не болмаса. Fill up бұл жанармаймен толтыру мысалы. Yeah, fill up with petrol деп айтуымызға болады. Не болмаса, run out of petrol. Yeah, жанармайым таусылып қалды деп айтуға болады. Не болмаса, run out of money. Ақшасы таусылып қалу. Не болмаса, I have just run out of words or examples. Менің сөзім таусылып қалды. Не болмаса, мысалым таусылып қалды деген секілді. Яғни, қандай да бір ресурс, не болмаса, бір заттың таусылуы run out of bullets. Сонда, дұрыс нұсқасы бізде run out of және filled up with. Бізде дұрыс жауап болып табады және F. Окей, және сонда тағы да айта кетейін. Мен бұны айтудан да жалықпаймын. Нұсқа талдау көру өте-өте маңызды оқушылар. Себебі нұсқа талдау барысында сіздер тек нұсқаның дұрыс жауаптарын ғана біліп қоймай, сондай-ақ ол неге дұрыс жауап болды, және сондай-ақ тесттің форматына танысатын боласыздар. Мысалы, мен қалай қазір өте оңай жолменен, және сондай-ақ өзіме сенімді болып нұсқаны талдап жатырмын. Егер дәл осы видео сабақтарды көретін болсаңыздар, сіздер де ұлттық бірыңғай тестіге кірген кезде дәл осындай үлкен сенімділікпен және өте оңай дұрыс жауап беруге үйренетін боласыздар. Жалпы былайша айтқан кезде сіздерді алдын ала тест форматына еттеріңізді үйрету мақсатында жасалынып жатырған видео сабақтар. Сондықтан да олардың бірін қалдырмай барлығын көріп шығуға кеңес беремін. Окей, бесінші сұрақ. The proverbs in case everybody has its own point of view. Everybody, әрқайсының не дейді? A point of view, пікірі, не болмаса өз ойы бар дейді. Енді осыған сәйкес келетін мақалды іздеп көрелік. Барлық мақалды бірге талқылап мағынасын түсінейік, иә? Business before pleasure. Бизнес дегеніміз, яғни, рахаттан бас бұрын бизнес жаса дейді. Не болмаса, бірінші іс-әрекет жаса, және одан кейін барып демал деген мағынан береді. Келеді ме? Жоқ. Келмейді. No pains, no gains. Қиыншылық болмай, оның жемісі жоқ. Басы қатты болса, аяғы тәтті болады деген мағынан береді. Бірақ бұл бізде сұрап тұрған сөзбен сәйкес келмейді. Everything is good in its season. Әр нәрсе өз уақытысымен деген мағынан береді. Окей. So many men, so many minds. Қанша адам болса, сонша пікір бар деген сөз. Mind бұл пікір, не болмаса ой деген сөз. Және әркімнің өзінің ойы бар. Келеді ме сәйкес? Әлбетте келеді. Ары қарай көрейік. The early bird catches the worm. Ерте ұшқан құс не дейді? Бірінші құртты іздеп табады дейді. Не болмаса catch, ұстау. Бұл қазақ тілінде ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ырысы артық деген мақалмен келеді. Бірақ бұл бізден сұрап тұрған мына сөйлемнің мағынасымен сәйкес келмейді. Окей, F нұсқасын көрейік. East or west, home is best. Шығыс не болмаса батыс, бірақ бәрі бірде өз үйім өте жақсы. Не болмаса қазақ тілінде оны өз үйім өлең төсегім деп те атайды. Бұл келмейді. As you make your bed, so you must lie on it. Төсегіңді жасағаннан кейін, ақыры онда оған жату қажетсің. Жалпы, менің ойымша бұл қандай да бір іс-әрекетті бастағаннан кейін оны соңына дейін жеткізу қажет деген мағынаны беретін мақал деп ойлаймын. Сондықтан да бұл мақалдың беріп тұрған мағынасы мында бізден сұрап тұрған сөйлемнің мағынасымен сәйкес келмейді. Және соңғысын көрейік. Don't carry coal to Newcastle. Newcastle бұл Англиядағы көмір өндіретін орталық болып табылады. Енді қараңыз, логикалық түрде, егер сіз Ньюкаслға көмір тастаңыз, демек не деген сөз? Сіздің әрекетіңіз босқа кетті деген сөз. Себебі Ньюкаслға ешқандай көмір қажет емес. Себебі Итаки ол жерде көмір өндіреді. Демек адамның қандай да бір жасап жатырған әрекетінің босқа кетуін білдіретін мақал Don't carry coal to Newcastle.
деп айтуымызға болады. Сондықтан да бізде дұрыс нұсқасы болып тек D варианты болады екен, е? Жақсы. Алтыншы сұрақ. These sentences with phrasal verb. Фразалық етістіктері бар, сөйлемдері табыңыздар деді. Окей. Фразалық етістік дегенге қайтан тоқталып өтейін. Фразалық етістіктің бірінші формасы етістік, екіншісі я істеу не болмаса демеулік болу қажет. Енді сөйлемнің етістіктері біріншісіздік. There are бір етістік, бірақ одан кейін бізде some деген демеулік келіп тұр, сондықтан бұл қате болып табылады. Екіншісін көрейік. Look бар, up деген бар, иә, бұл демеулік қой. Сонда мынау нұсқасы дұрыс екен. Look up дегеніміз қарау, не болмаса look up іздеу. Мысалы, look up the word. Look the word up деп айтуға болады. Яғни қандай да бір ақпараттың, не болмаса кітаптың ішінен іздеу, look up деген фразалық етістік арқылы жеткізуге болады осы мағынан, иә? Сын нұсқасын көрейік. We used to play tennis last year. Жоқ, used to құрылымы бұл жерде, ешқандай фразалық етістік жоқ. How long have you been living in Astana? Жоқ, себебі бұл бізде present perfect continuous шағы, иә? My friend has already come back. Come back дегеніміз кері оралу, қайта оралу деген сөз. Демек, мынау бізде дұрыс нұсқа болып табылады. Жақсы. Back дегеніміз кері, кейін деген мағына береді, иә? Okay. She's been taking care of her granny since the last months. Okay. To take care. Яғни take care дегеніміз бұл қарапайым етістік, ал take care of неге? Of дегеніміз бізде демеулік. Сонда to take care of бізде фразалық етістік болып кетеді, иә? Сонда F нұсқасында бізде дұрыс жауап болып табылады екен. J нұсқасын көрейік. What are you doing on Monday? Жоқ. What is the weather like? Бұл жерде де фразалық етістік жоқ. Сонда дұрыс нұсқасы F, E және V нұсқалары. Жетінші сұрақ. Sentences with participle second. Жалпы participle second бұл етістіктің үшінші формасы, иә? Оны иә, иде жалғанған дұрыс етістік болса, ал бұрыс етістік болса, өздеріңіз білетіндей, үш колонка бар, соның үшіншісі. Енді оның сөйлемде атқаратын қызметі ол зат есім мағынасында, иә? Көрейік, he went етістік мағынасында қолданылып тұр. Saying this, he left the room. Left етістік мағынасында қолданылып тұр, сондықтан дұрыс емес. The man read the letter given by him. Мінекей, мына жерде given бізде зат есім мағынасын беріп тұр. Дұрыс болады, но. The glass broken by my child. Мына жерде етістік мағынасында қолданылып тұрған жоқ, зат есім мағынасында қолданылып тұр, себебі етістік итаке бізде was. Сондықтан дұрыс. They drew a picture. They played outdoor games. They will do the task. Бұл жерде де жоқ. They lived. Бұл жерде де жоқ екен. Сонда дұрыс нұсқасы бізде D және C нұсқалары. Сегізінші сұрақ. Indefinite pronouns used in affirmative sentences. Жақсы. Affirmative дегеніміз бұл болымды және хабарлы сөйлем болып табылады, иә? Хабарлы және болымды сөйлемдерде қолданылатын белгісіздік есімдігі some-нан басталу қажет, иә? Somebody, someone, something. However деген сөз бірақ деген мағынаны береді. No дегеніміз болымсыз сөйлемдерде қолданылады. Ал anybody, anywhere дегеніміз сұраулы және болымсыз сөйлемдерде қолданылады екен. Сонда бізде дұрыс нұсқасы A, D және E нұсқалары. 9-шы сұрақ. Mixed conditional sentences. Жалпы mixed conditionals өте қиын тақырыптардың бірі болып табылады. Сондықтан да қазір мен mixed conditionals-тың сіздерге бірінші формуласын көрсете өтейін. Ол қалай? If plus past perfect. Екінші формасы would plus verb. Не болмаса verb one деп айтуға болады. Жалпы mixed conditionals дегеніміз mixed деген сөз аралас деген сөз. Яғни екінші және үшінші шартты сөйлемдердің бір-бірімен алмасып келуі. Өте қарапайым. Неке қараңыз, екіншісін көрейік. If plus past simple, екіншісі would have verb three болды дейсіз. Көрейік. I feel present simple. Қате. Present simple бізде
first conditionalста және zero conditionalста қолданылады. When you go, так, бұл да бізде mixed conditionalсқа мүлдем келмейді. The world would be better place if there were no wars. Бұл келмейді, себебі бұл second conditionals, yeah? Дұрыс қасын көрек, you have to pay. Present simple болғандықтан, бұл да дұрыс жауап болып табылмайды. You would know the answer to this question now if you had done. Көрек, had done деген бар ма? Past perfect. Одан кейін бізде would plus verb 1 болтыз. Would plus verb 1 бар. Одан кейінгісі past perfect болтыз болатын. Жақсы, E нұсқасы бізде дұрыс екен. F нұсқасын көрек, if you had taken past perfect. Көрек, екіншісі would feel болып тұр. Бар ма? Past perfect, would, verb 1. Келеді ме? Әлбетте келеді екен. Сонда F нұсқасы да дұрыс екен. J нұсқасын көрек, if they had this book, past simple, they would have given it to you yesterday. Көрек, past simple келіп тұр, одан кейін would have verb 3 болтыз. Past simple, had, would, have verb 3. Міне, дұрыс екен J нұсқасы. H нұсқасы, if I ate, past simple, одан кейін would, verb 1, бұл second conditional, сондықтан бұл дұрыс болмайды. Сонда дұрыс нұсқасы E, F және J. Окей. Оныншы сұрақ, correct variants of adjective. Сын есімнің дұрыс нұсқаларын табыңыз дейді. They had expected to get a job soon. It was really when they were offered it. Қараңыз, really дегеніміз күшейтпелі шырай, демек күшейтпелі шырай мағынасын беріп тұрған really сөзінен кейін бізде қарапайым сын есім келу қажет. Және сондай-ақ мына жерде it дегеннен кейін this is beautiful, не болмаса this is exciting, не болмаса this is interesting, бұл тез ing-мен келуі қажет. Себебі бұл жерде қандай да бір заттың қандай екендігін, не болмаса адамның, не болмаса бір сондай объектінің өзіне тән санын білдіру мақсатында қолданып тұрғандықтан оған ing жалғану қажет. Сонда more, the most дегендер керек емес, себебі бұлар салыстырмалы және күшейтпелі, біз айта ке really деген күшейтпелі мағынаны беретін сөз тұр. Жақсы, excited келмейді, ed, yeah? Сонда қалғандар келе ме екен? Exciting келеді, amazing келеді, және great бізде келеді. It was really great when they were offered it. Жақсы, олай болса, сондай-ақ сіздерге тағы да үлкен-үлкен алғысымды айтқым келеді. Мен барлықтарыңыздың жазған комментарияларыңызды оқимын және барынша жауап беруге тырысамын. Мінекей, сіздердің осындай қолдауларыңыздың арқасында осы секілді пайдалы видео сабақтарды түсіруді әлі де болсын жалғастырып келудемін. Және сондай-ақ алдағы уақытта мен осы YouTube каналымда фразалық етістіктерге байланысты видео сабақтарды үзбей салатын боламын. Сондықтан да YouTube каналыма жазылып, қоңыраушаны басып, жаңа видео сабақтарын жіберіп алуға тырысыңыздар, иә? Және дәл қазір осы жерде, не болмаса келесі жерде мен ұлттық бірыңғай тестіге байланысты дайындық видеоларының жиынтығының сілтемесін салып қоямын. Бұл плейлистте осы уақытқа дейінгі мен ұлттық бірыңғай тестіге байланысты түсірген видео сабақтарымның тізбесін көресіздер және ол тегін. Алдында айтып өткендей, менің видео нұсқау талдау сабақтарымды көру арқылы өте көп деген оқушылар тегін видео сабақтың арқасында қаншама өздерінің ағылшын тіліне байланысты деңгейлерін көтеріп жатыр. Сондықтан да сіздер де ұлттық бірыңғай тестіден жоғары балл жинағыларыңыз келсе, онда міндетті түрде барлық видео сабақтарды тек бір-ақ рет емес, сондай-ақ бірнеше рет көріп шығуға кеңесімді беремін. Жақсы, олай болса келесі видео сабақтарда көріскенше.